Кишке 9-й арты эфирда Татарстан хабарлары программасы студияда Фәнис Камал Хайырлы кич, хәзер булачак темалар хакында. Тукай дауны бүйек деген. Пушкин ул рус дөньясының беренче шагыйры дип әйтсәм, һич тә ялгышмас. Рус теле көне ничек билгеләп үттеләр? Айгел Бадырдинова репортажында. Сәгать ярымга сузылган кайнар сөйләшү. Это сделать все можно. По садоводу, по Люблину. В прошлый раз выбирали. Мы работали через банки. Казан мэриясе вәкилләре белән янгыннан зыян күргән эшмәкәрләр очрашты. Аларны Фәридә Мәҗитова тыңлады. Бәяләр уйнаган, әмма аякта нык басып калган. Бәя мәсьәләсе, шимал мәсьәләсе, ул мәсьәләләрне менә монда эшләгән җегетләр хәл иттеләр. Рөстәм Миңнеханов Казан Рексинтез заводы алдында нинди максат бурычлар йөкләде? Айза Шаймарданов. Гүзәлия Яхина Казанда яңа китабын тәкъдим итте. Маленького человека на фоне большой истории. Яңа роман беренче китабы уңышын кабатлый алырмы? Ләйсән Сабирова белеште. Бүгін рус тілі күні, ол 6 июнь Александр Пушкин туған күнді белгілеп өтілі. 1997 жылдан бүкін бүйік шағыр туған күні боларақ біздің елді, 2010 жылдан ЮНЕСКО қорары бойынша бүтін дүниада белгілеп өтілі. Бұ бейрам оңайынан Яндекс іздеу системасы қызықлығына көзәту ясаған. Елдің қайсы түбегінде Пушкин әсерлерін ешірақ іздейлер. Әйтек, Евгений Онегин шиғри романын Мордовия, Дағыстан һәм Астрахан өлкелерінде ең көп оқиылар екен. Шулай ук Татарстан, Башқұртстан, Удмуртия, Мариэлда яшәүшілер де ярата. Пушкинның қойшан туын, Болдина ұтарының қойда болуын, хәм кім білән дуэлді отушуын да ешізділер. Бүгін ісі республикада түпшері Қозанның Муса Жәлел есіміндегі опера һәм балет театрында өтті. Мұндағы тонтанада болып, бүйік шағырының шиғри юлларын түрлі тілдерді ештіп қойтқан Айгіл Бәдірдинова Пушкин әсерлерін қазір тағында көбірек іздейшеклеріне ұшана. Американец Джулиан Генри Лоуэнфельд представляет в Москве свой том переводов Пушкина. Бәйрәмне юктан гына Василий Лановой башламай Россиянең театр һәм кино артисты танылган Нәфис сүз остасы ул. Пушкинның Россиядә генә түгел, бөтен дөньяда популяр булуын билгели. Это величайший поэт не только России, не только Азии, но всего земного шара. Наследие Пушкина по праву является одним из сокровищ мировой литературы. Татарстан президенты Пушкин мирасын дөнья әдәбиятының хәзинәсе дип атады һәм рус теленең күп милләтле халыкларны берләштерүен билгеләп үтте. Татарстанда рус мәдәниятен үстерүгә зур игътибар бирелә. Привить любовь и уважение к языку, сохранить традиции мы можем посредством участия в республиканских и народных праздниках и мероприятиях, таких как Раун, Спасская ярмарка, Алексеевские перезвоны, Кирилло-Мефодиевские чтения, Кузьминки и многие другие. В ближайшее время мы вместе откроем культурный центр имени Пушкина. Бүгін сәхнеге рус мәдәниетін үстіруге зур үлішкір түшілеріні шоқырдылар. Әйтек, Лениногорскінің 12-ші лицейінда рус тілі ұқтушысы Елена Долтова. Ол бүгін Татарстанның отқазанған ұқтушысы есіміне лайық болды. Страшно сказать. Әлігіне сана бұтырдың мен мәктепті әнді 35 жылы ішлемекен. Балалар білен ұртақ тіл табу қиын түгіл. Олар білен бір дұлқында болу, рус тілін һәм әдәбиятын ярату мұхим. Медалью Республики Татарстан за доблестный труд награждается Ирина Алексеевна Александровская. Педагар хизмет үшін медалі білен Қазаның рус милли мәдәни бірләшмәсі совет рәйсі Ирина Александровская. Музыкаль сәнғайт үсішіне зур үліш күрткен үшін Қазаның Сәйдғалиев есіміндегі мәдәниет йорты жетекшісі Надежда Буделенко бөлекленді. Татарстанның от Қазанған артисты есімі ісі Татар филармониясы артисті Алексей Афанасьевқа берілді. Заслуженный артист Республики Татарстан присваивается Алексею Геннадьевичу Афанасьеву. Татарстанның отказанған мәдәниет қызметкәрі есіміне ісі Лойыштағы мәдәниет йорты мөдірі Ольга Демидова лайық бола. Ол өз жерлігіндегі 5 ғасырлық шишмәді милли бәйрәм өткәру білен дан тұта. Рус мәдәниетін балалар көңіліне китап аша сіңдіре. Сейчас век интернета, но интернет заманы булса да китаплар укырга кирәк. Мен үзем дә бүген Пушкин әсәрләрен тыңлап, рус теленең киләчәге өчен сөенеп утырдым. Пушкинга мәхәббәт һәр нәрсәдә тыелды. Мәсәлән, опера һәм балет театрында шул исемдәге күргәзмә эшләде. Биредә Пушкин әсәрләреннән геройларны күрергә мөмкин иде. Әлеге сыннарны Россиянең отказанган рәссамы Рада Хөсәйенова, шулай ук Татарстанның Тукай премияләре лауреатлары Марина Нигматуллина, Изабелла Рогожина әзерләгән. Мәсәлән, биредә Татьянаның Онегинга язган хата сүрәтләнгән. Пушкин
Пушкин туған күнін әсәрлерінен үзіклер оларыны русларғына түгел түрлі милет вәкілері еңғыратты. Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты. Как мимолонкие видения. Какие чистые красоты. И мы сохраним тебя, русская речь. Айгүл Бәдретдинова, Илшат Мөхәмәтов, Яңа ғасыр каналы. Габдулла Тукайды ана бүйік деп атаған бүгін ертен үк Александр Пушкин хайкәленә қазанлылар шешеклер китерді. Рустам Минниханов білән Минтимир Шаймиев таулар білән бір реттейді. Шарада шағыр істәлігіні әсерлерінден үзіклер, музыкал композициялар яңғырады. Мұнда әдіптер, жыршылар, сәнғат білгіштері, мәктеп оқушылары һәм студентлар қатнашты. Қазанда язушы Сергей Аксаков есіміндегі бақша барлыққа келешек Рустам Минниханов ана келесі елінің планына кіртерге қушты. Татарстанның Рус Милли Мәдени Ұйышмасы вәкілдері білен ұшырашуда шундай фикерге келділер. Президент мұндай форматта хәм нәк бұ күнне ел сайын ұшыраша. Бұл башқаралған ішлер хәм башқараласы турында да сөйлешу мүмкінлігі. Қазанда, мәселен, меценат Шамов, хирург Лихачевқа мемориал тоқталар қойылған, екі яңа урамға Державин хәм Баратынский есімдері де берілі. Рустам Минниханов Қазан білән генә шикләнмә Әске кеңешетті республиканың башқа шәһәр һәм районнарында исәп қалырға керек дейу. Әхәзір лирик шигініш ясық рус тілі күні һәм Пушкиннің туған күні оңайынан үзіншәлікілі құтлы ауаны Татарстан президенті өзінің инстаграмында орнаштыра. Видео язмада татарстанлар шағырының әсерлерінен үзіклер оқи. Приветствую тебя, пустынный уголок, приют спокойствия, трудов и вдохновения, где льется дней моих невидимый поток. На лоне счастья и забвенья. Пустое вы, сердечным ты, она обмолвись заменила. И все счастливые мечты в душе влюбленной возбудила. Пушкин туған күні оңайынан озған шараларға біз соңыра қайланы қойтырыбыз. Сәлігі башқа яңалықтарға. Кеше яңған шыққан порция өде өзегінде бүгін тікшірушілер үшілері экспертлар бинаның жимірліп түшмей ішегіне ұшанмайша ішке біреуіне де кіртмейлер. Шмәкерлерінен көпшілігі өз табарларының яну-ялмауында түгіл білмей, ораларында дүрт топқыр янушылар да бар. Алар нинді ердем сұры хәм нәрсеге үмітлене Фәйрөзе Мәжитова ашықлады. Ишмәкәрләрне янган бинага әлегә кертмиләр. Эштә тикшерүчеләр эшли, тирәсен полиция саклый. Кайсы сәүдә нуктасыннан сорар килгәнен монда эшләүчеләр төгәл белми. Менә без монда утыра торган кешеләр, бүтәне безнең залның башында урыныбыз полностью янган диделәр. Безнең урыннар калмады. Бүтәне бер янып бетте полностью. Вчера одна женщина попала в реанимацию от того, что третий раз она горит. Менә минем танышым кеше реанимацияга эләкте. Йөрәге авырта башлады. Аның товары 3-нче тапкыр яна. Адмиралда сатучысы янгында үлгән иде. Аңа бик ауыр. Андай кешеләр күп инде. Кемнең күп товары булуы турында Казан белгечләре мәгълүмат җыя. Белешмәләрдә кредит күләмен һәм товар бәясен күрсәтәләр. Минимум 500 меңнән дә ким түгел товар. Мы собираем полкома информацию, что... Без Алатабы ішні келу мақсатынан Қазан Башқарма комитеті үшін мәғлумет жиябыз. Адмирал Тура Вьетнам базарында шыққан янғыннар көрсәткен. Банклар зиян көріші шмәкерлерге кредит береге ошықмай. Шуңа көрі екінші түрлі ел ойлап тапқанлар. Сейчас мы наработали другую схему. Нам в этом случае не нужны банки вообще. Этот кредит выдает государство. Аны алу үшін ішмәкерлерінің кредит тарихы яқшы болырға тиеш. Ішмәкерлер арасында ике тапқыр янып, үшіншіге кредитіні іптәші есіміне ісіміне рәсмиләштірушілер де көп. Ондайларының да халіне кіріге тырышашақлар. Для того, чтобы точно зафиксировать ущерб, конечно, документы нужны. Но они ведь сгорели. Но, как правило, у вас документов нет. Они либо сгорели, либо их изначально не было, все честно. Поэтому, если есть возможность их восстановить, если у вас они были, как правило, можно восстановить. Надо восстанавливать. Ущерб оценить. Да, хорошо. Зафиксировать его. Кого я должна пригласить? Услугу по оценке производят лицензированные оценщики, да? По стандартам оказания оценочной деятельности. Сәүдә үзәге ремонтка ябылгач, эшмәкәрләргә күршедәге бинада сатарга рөхсәт итәчәкләр. Бу арада аренда хакын түләтмәячәкләр. Сәгать ярымга сузылган очрашудан соң да эшмәкәрләр таралышырга теләми. Алар килгән зыян өчен ярдәм булырмы дип кызыксында. Иртәгедән яхшы шурында оператив штаб эшли башлаячак. Анда гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре зыян күрүчеләргә документ тапшыра башлый. Первый ряд нормально. Здесь вещи попорчены. Порция үзәгенең ише әнә шундый. Очрашудан соң биланың артык зыян күрмәгән өлешенә эшмәкәрләрне керткәннәр. Зыян күрүчеләргә ярдәм буенча кайнар телефон номерын сез экранда күрәсез. Фәйрүзә Мәжитова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы.
Бүгін ісі текшірушілер, яңғынның сәбәптерін ашықлау үшін дәвам етті. Олар ұт шығының үш түрлі ұшырағын үйрені. Бұл мәғілмәтіні ғадаттан тұшқалар министрлығында жеткерділер. Кеше порт сәуде өзегіндегі яңғын бойынша жинайетші ашылды. Бұл соқсызлық арқасында милікні юққа шығару, хәм кірші милкіне зиян кетіру мәддесі бойынша. В данное время рассматриваются три основные версии. Электрожихазларының түзік болмауы, оттан соқсыз пайдалану һәм ут түрті көбік ұшырақлар қоралы. Біз яңғынның себебі белгілі болғанша тексерешекпіз. Қазір қайғылы хабар. Бүгін Қазанда республиканың әлекеге прокуроры Олег Антоновны соңғы жылға ұзаттылар. Ол 83 жасында арамыздан кетті. Бүгін республика жетекшілігі туғандарының қайғысын ортақлашты. Олег Антонов 1985 жылдан республика прокуратурасын жетекли. Оның ішілікті сипатлары өз вазифасына жауаплы қарауы тонылу кетірді дейді республиканың бірінші ұзаттылары қол қойған қайғынамеді. Сіз Татарстан хабарлары программасын қарайсыз. Алдағы минутларда. Рус тілінен ең яхшы диктант язушылар хананы ұйыштырушылар бірге жиылды. Диктант язушылар арасында бигейбәт белгілер язушылар саны артты. Шарадан Руслан Хусендинов. Гүзәл Яхина Қазанда яңа китабын тәкъдим итте. Маленького человека на фоне большой истории. Яңа роман бірінші китабы оңышын қабатлай алырма? Лейсан Сабиров білште. Рекордлы жетештіру ұзған ел Қазан Арсентос үст тарихында ең көп полиэтилен жетештірген предприятиянан сатуға шығарған продукция көлемі 1 миллион тоннадан артып кетті. Бұл хақта бүгін акционерлар жиылышында хисап тұттылар. Әмі базарда полиэтиленнің бәйесі тұтырқлы болмау себепті предприятиянан кірімі біраз кемеген. Бұл айдан Рустам Миниханов Қазан Арсентосға нендей бұрыштар қойды? Айза Шаймарданов шул хақта. Объем произведенной товарной продукции ПАО «Казаньруксинтез» превысил 1 миллион тонн. 1 миллионның 726 мін тоннысы полиэтилен жетештіруге тұру келі. Бұл рекордлы сан. Мұна қадар «Казаньруксинтез» шуның қадар полиэтилен жетештірмеген бұла. Продукция жетештіру артса да, кірім хәм табыш кеме ұзған ел кірім 4,5%-ға дүшіп 72 миллиард сумны тәшкел еткен, шиста табыш 15 миллиард сум. Бұл базарда бәйе ойнау білен бәйлі Рүсәм Миниханов нәтиже ясап, елінің жеңіл болмауына мә аяқта нық басып тамамлануын айтты. Әлбәтті, 2017 ел ол жеңіл ел болмады, мұнда бәйе мәселесі. Шимал мәселесі, ол мәселелеріні мәне мұнда ұшылаған жегітлер қал еттілер. Хәм бүгін күнде мәне біз 2017 елінің нәтижелерін ясадық, алар барсы да оңғай. Шыңа көрі, әгер де күнден күн бұл системалары ұшта үш бармаса, мандай нәтиже болмасы. Товар көлемін артыру бәрі-бәріне Қазаньруксинтез ояқты шыннан да нық басып тұра. Мұна шетелдерге сату да ердем еткен. Компания капитализациясын 77 миллиард сомнан 143 миллиардқа жеткір алған. Социал бұрышылар да көп. Бұл яңарыш фондына ердем ету, аққыш көлін яңарту. Ең мұхимы, заводта ішлеушілерінің қызмет хақын арттыру. Стабильное повышение уровня заработной платы. Қызмет хақын тұтырықлы ревіште арттыра біз. Біздің ішшінің ең лайықлы ял ету мүмкінлігі болырға тиеш. Қазаньруксинтез құрамағында балалар лагері ял ету базы бар. Сұңғы еларда шының білен шығылынабыз. Компания белгілеген стратегия иқтисады хам социал бұрышарнына көз аламы. 2025 жылы қадар есаплеген өсіш программысында түбі иқтибар экологияға қоқылап. Инді бүгіннен Қазаньруксинтезда әйләне тирәге зиян кетіруіні кеміту үшін көп ішленген. Сотни раз ниже, чем мы. Егер шағыштырса, Қазаньруксинтез халықның әйләне тирәге кетірген зиянына қарағанда 100 тапқырға азырақ пішірата. То, что серьезно повлияло на выбросы. Әлік біз үштонны үлей вадараутын яндыра тұрған болсақ, реактор системысын жиһазландырудан соң біз аны яңадан қолланабыз. Бұл әйләне тирәге шығарушы зиянлы мәдделеріні бірмә-бір кеметті. Аннан біз хлорлы судан кетіп, гипохлоритқа көшкәш суға зиян кеміді. Қазаньруксинтезда модернизация дауам етешек. Этилен заводында 4 яңа пиролиз меші түзілі. Енді ел ақырында шыларының үшісі әзір болар деп күтілі. Рүсәм Миниханов зор мақсат білен шыларға шақырды. Нефть химиясы республиканың бюджеттан шының білен тұрмышын келеуші түбілкілерінің бірсі болып қала. Әпланар бойынша алғатава зұр үмітлер Қазаньруксинтез заводы қазіргі уақытта 2025 жылы қадар есәпленген программы негізінде өсіш жалайында 3 жылдан аның кірімі бірмә-бір артып 100 миллиард сумны тәшкіл етерге тиіш. Бұл ұзған елгі көрсәткіш білен шағыштырғанда 30 миллиард сумға көбірек деген сөз. Айза Шаймарданов, Даниил Филатов, Яңа ғасыр каналы.
Пилотсыз ұшу аппаратлары, езіні тону системасы, үш орнында қорқынышсыздықны соқлау үлкесіндегі проектлары бүгін аларына Иннополиста тәқдим еттілер. Мұнда Россия санағатының цифрлы индустриясы деген конференция ішіле. Ана премьер-министр Алексей Писошин ашты. Бүгін ұқ Иннополис университетінде робот техникасы хәм мехатроник үлкесіндегі компетенциялар өзегі де ішіле башлады. Ол медицина, ауыл қожалығы, пилотсыз ұшқышлар хәм кіші сыман роботларға қағылышлы мәселелерін үйренешек. Футбол бойынша дүния чемпионаты башланырға 8 күннен азырақ уақыт қалды. Қазанда ең бірінші ойын 16 июнь күні күндізгі сағат 1-де өтешек. Қазан Арена стадионында Франция, Австралия жиылма командалары күшін аша. Башқалада спорт құрылмалары зор шараға әзір ме? Күнігі базылары не халде? Қорқынышсыздық талаптары нендей дәрежеде? Жауапларын хабаршыларымыз іздеді. Қазанда яш жеткеннен берілі юлларыны тәртіпке кетірелер, шешеклер, ұтырталар барысыда зур чемпионат білен бәйлі. Күнігі базылары, мейданшықлар зур ярышқа әзір мысын? Все тренировочные базы команд и тренировки. Барлық күнігі базыларда, мейданшықларда футбол бойынша дүния чемпионатына толысынша әзір. Объектлар қорқынышсыздық тәлеплеріне туры келе, олар эксплуатацияға тапшырылған. 25-ші майдан баштап, күшейтілген қорқынышсыздық режимі кіртілді. Шулайық футбол қырларына да тиешінше иқтибар берілі. ФИФА білгішілері де мұны оңай бәйелей. Қазанда футбол бойынша дүния чемпионаты ең зор юғарылықта өтерге тиеш ярышын ұйыштырушылар шондай борыш қоя, фанатлар үшін сюрпризлар да әзірленген. Завершаются пусконалочные работы и небольшие. Қазіргі уақытта Қазан Арена стадионында уақыт-як ішлер тігілдене, ол уақытлыша инфраструктура білен дейлі. Шулай ұқ жанатарлар фестивалі мәйданшығында да ішлер оқырына яқынлаша. Қазанның үш базысы шетел жиылма командалары үшін жәліп етілешек. Аларыны өзлері сайлаған біздікілер қонақларыны күнлеп төгіл, сағатлеп күте. Будет задействовано три. Біріншісі Горки паркындағы қызмет резерві стадионы, анда Австралия жилма команд сияшешек. Шәхерге олар башқалар білен шағыштырғанда ең біріншілерден болып 10-ші июнь күні келе. Япония жилмасы Сазгортта Рубин командсы базысын сайлады. Колумбия футболшылары Зие Тау шаңғысы территориясында яшешек. Шунда оқ яңа тілген стадионда күнігілер дұрашақ. Шонда Австралия, Япония, яки Колумбия жилма командаларының йылдызларын Қазанда көрсегіз, аптырап қалмасқа керек футболшылардан қолтамға алырға, яйсе фотосуретке түшерген ұтмағыз. Руслан Құсыдинов, Әмир Зәлішев, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Футбол бойынша дүния чемпионаты уақытында Қозансу илғасында күймелерді еру тыйылы олы башқала халқының хәм келген көпсанлы қонақларының именлігін тәпмейінті мақсатынан үшлені. Шиклеулері матчылар болған күнлерді Қозансу илғасының екі орнында кіртілі Темір ел көпірінен Кремль дамбысына қадар хәм Миллениум көпірінен Кремль дамбысына қадар. Уақытлыша қорқынышсыздық шаралары гидроциклларға ешкәкілі желкенлі күймелерге де қағылы. Футбол бойынша дүния чемпионаты уақытында ЗАГС қызметкерлері ғадәти режимда ішлейше, Қазан ғойлы өзегі янында футбол фестивалі ұзу сәбәплі, бірді язылышы болмайшек, ешлерге Қазан ярминкесі бинасында тіркелерге тұру келе, Киров хәм Идел бойы районлары ЗАГСларда қызмет көрсете, 8-ші июльде ғойлы мәхәбәт хәм тұғырлық күнін Қазан ғойлы өзегінде зурлап өткерге жиналар. Бірді юбилейларын белгілеп өтуші 70 ғойлыға медальдерді тапшырылашақ, чемпионатқа келген қонақларыны тіркеу мүмкінлігі де бар. Биыл Сабантуй бейрамы Россияның 58 түбегінде шул есептен 30 илде узашақ. Бүгін бұл хақта Татарстан Татар конгресінде хабар еттілер. Татарстаннан шетте өткерілуші бір милли бейрамда иқтибарсыз қалмайшақ. Республикада Сабантуйлар келесі отнада башлана, ол ауыл хәм район өзеклерінде шул есептен зур шәһәрләрдә 16-17 июньдә була. Қазан белән Чаллыда бейрам 23 июньгә куйылды. Федераль Сабантуй быйыл Шабақсарда 6-7 июльдә узашақ. Бүгін Қазан ратушысында халыққа яхшы таныш болған язушы Гүзәл Яхинаның «Дети майы» китабын тәқдим еттілер. Басма Мәскәу һәм Санкт-Петербургта яшәүчеләргә барып җитте. Инде хәзер аны Татарстанда да сатып алырга мөмкин. Яңа иҗат җимешендә Гүзәл Яхина үзенә якын теманы совет чорын чагылдыра. Идел буенда 1916-1938 елларда немец автономиясе тормышын күрсәтә бирде, мифик күренешләр тарихи шын барлык белән кисеше. И это то время, которое лично мне невероятно интересно. Бучур миңа яқын, қызық, әлігі шыр білән көбібізнің көңіл яралары бәйленген. Мұғайын бұ темына мен үшінші китабымдара дәуам етермін. Оның негізінде де тарихи сюжет ята.
Төп темасын айнан қойтабыз. Туған тілләрі түгіл, ләкен рус тілін олар барысындан да яқшырақ білі. Бүгін Татарстанда милли мәктәп оқушылары үшін рус тілінің қолығыры олимпиада жеңушілері белгілі болды. Ол 5-ші топқа өткерілді. Қатнашушылар илінің 11 түбегінен һәм көрші БДБ республикаларынан. Олар 3 күн дәвамында тіл һәм грамматика бойынша өз күшлерін сынады. Кімнәр ол Пушкин тілін яратушылар? Олимпиадада қатнашушылар белән Нияз Рахман аралашып қайтты. Олар рус тілін білі ұсталықларын көрсетті мәктепті ұстуған тілдерінде білім алалары, ләкен русшалары да бик яқшы районларда һәм төбәкләрдә жиңүчеләр Қазанда 2 күн дәвамында үз білімләрін сынады. Араларында төрле милләт вәкилләре бар. Татар, мордва, өзбек, хәтта Азербайҗаннан килүчеләр, биремнәр җиңел түгел диде катнашучылар. Төрлесе төрлечә инде. Кайберләре бик авыр булды, кайберләре җиңелрәк. Фразеологизмнар авырак булды инде. Олимпиада инде орта, жиңүчеләрне ачыклау зур бәйрәм чарасына үрелә катнашучылар саны 145 бала, олар Россиянең 11 төбәгеннән, хәтта лекеге союздаш республикалардан да бар. Мәлика Абдуразакова Узбекстаннан килгән 10-нче сыйныфта укый, ә Россиядә беренче тапкыр рус телен бик теләп өйрәнә икән. Узбекистан тоже изучается русский язык, но... Узбекстанда рус телен өйрәнәбез, ләкин без теләгән шәүк түгел, ә атнага нибары 2 тапкыр гына дәресләр бар, ә башка чит телләр 4-5 тапкыр керә. Милләт вәкилләре төрле булуга карамастан, олар рус тіліне, әдәбиетіне ғашик Пушкин тілі біздің тұрмышта яңа мүмкіндіктер аша дилер. Рус тілі китапларын оқырға яратам, литература китапларын, әдәби китапларын оқырға яратам. Шының үшін рус тілі біле қызықсынам. Ну, рус тілін білерге керек енді. Мы живем в России. Біз Россияда яшейбіз, шуңа күрә аны һәркем білерге тиеш, қайда яшәүне һәм нинди милләттән булуына карамастан. Бүген иң яхшы рус теле укытучыларын да бүләкләделәр. Гомумән Пушкин теле халыкларны, милләтләрне берләштерә. Бу шуның ачык мисалы ди Рафис Бурханов. Великий русский язык. Бөек рус теле хакында танылган шагыйрьләр, язучылар дан җырлаган әбитулаларның күбесе өчен туган телләре булмый. Безнең күбебез өчен ул халыкара аралашу теле булып тора һәм әлеге олимпиадада катнашучылар шуны раслый. Җиңүчеләрнең исемнәре инде билгеле. 8-нче сыйныф укучылары арасында 1-нче урынны Түбән Камадан Илдар Сәүбанов яулый. 10-нче сыйныфлар арасында Казанның Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге 2-нче гимназиясеннән Рената Корниенкога тиңнәр булмый. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңалыклар Сырганова. Я вас любил, любовь еще быть может, мен яраттым сезне, хистерем исен әле. Александр Пушкинның бу шиғри юллары белән кемнәр генә мәхәббәт аңлатмады икән. Түбән Камада аны төрле телләрдә яңғыраттылар. Шиғырны яшьләр инновация иҗаты үзәге укытучылары укый. Я вас любил, любовь еще быть может, мен яраттым сезне, мәхәббәтем исен әле. I loved you, and that love to die refusing. Вот сан день агонии, айтин ешу. Seviyordum sizi ve bu aşk belki içimde sünmedi bütünüyle. Шығарылышыбызда ғадәттәге шәйін қызықлы спорт аяңалықлары білә менің коллегам Илдар Сафирин дәвам итә. Илдар, хайырлы кеш. 8 күннән футбол бойынша дөнья чемпионаты башлана. Әмәдә ләкин безнең җыелма командаға үмітлер, баулаушылар юқ дип әйтергә мөмкин. Синең қарашқа ни шигерәк? Әйе, барыбызның да күз алдында кешеләр шираттағы ахырғы иптәшләрчә уен үткәрде һәм ни кызганыч, җиңү белән шатландыра алмадылар. Спорттағы бу һәм башка яңалықлар турында қысқа рекламадан соң Яңа ғасыр каналында ғана қалабыз. Успейте на чемпионат грандиозных скидок в автоцентр марка Nissan. Только в июне заберите свой Nissan без дилерской наценки. Звоните 4-5-3-1. Казанские ведомости. Газета о Казани и Республике. Газета для дома и вашей семьи. Три разных индекса на любой вкус. А еще подписчики Казанских ведомостей могут подать бесплатное объявление. Кто против? Я за. Хватит мечтать. В автоцентре «Марка» пора покупать. Только до конца июня японский «Датсун Ондо» всего за 359 тысяч рублей. 4-5-3-7. Блефаропластика 13 тысяч рублей. Одно веко. Клиника «Гузляр». Без «Тырлы». «Тырлы» ишлер башкарабыз. «Тырлы» жерлерде яшибез. Уй хиялларыбыз «Тырлы». Әмма біздің барыбызында Шахри Казан бірләштірі. Шахри Казан сенің ішін, сенің тұрында. Мен язылдым, сен де языл. Газетаға язылышыларының білдіру хам құтлаулары бұшылай басыла.
Футбол бойынша дүния чемпионаты башланарға 8 күн уақыт қалды. Россия жилма командасы қолығыра ерішқа әзірлік қысаларында оқырғы ептешлерше ойынны өткерді. Ләкин не қызғаныш, біздікілер бұй ылда жеңі білен шаттандыра алмады. Мәскеуде узған шырашуда Станислав Черчесов жетекшілігінде коллективтің күндерші Түркия футболшылары еді. Есепні 35-ші минутта хужилар составынан Александр Самедов ашып жіберді. Лекін Россия жанатарларына узақ шатланырға тұры келмей. 60-ші минутта түрік футболшысы Юнис Малли жауап голан кіртті. Иптершілерше ойынның нәтижесі бірге бір. Россия футбол жилма командасы 7 шырашуда рәттен жеңуге еріш алғаны йоқ. Футбол бойынша дүния чемпионатында біздікілер бірінші ойынны 14-ші июнь күні Сауд Арабстан жилма командасы білен башлап жіберешек. Идел бойы түбәкләрі арасында бокс белән шөгыльләнүче яшьләр бу көннәрдә Чаллыга җыелды. Кискен спорт төрен яратучы егет-кызлар Россия күләмендәге спартакиада осталыкларын күрсәтә. Йодрык ярышында Татарстан яшьләре дә иң алдынгылар рәтендә. Ульян өлкәсе кызы Алена бокс белән күптән шөгыльләнсә дә 51 килограмм категорияда беренче тапкыр чыгыш ясый. Көндәшләрнең берсе дә таныш түгел. Шулай да кыю һәм тырыш кыз рингта ышанычлы җиңү яулады. Нет, ни с одной не встречался. Әлеге көндәшләрнең берсе белән дә көч сынашканыбыз булмады. Төрле спортчылар төрле үлчәм авырлыгында чыгыш ясый. Ничек кенә булмасын, җиңү бәхтенә ирештем. Бокс ярышында 91 килограммнан ауырақ үлшемдә шоллы спортчысы Эдуард Ауджан белән Самар Пәхлуаны Левон Карапетян хатлашында көй сынашу тамашачылар өчен иң мауықтыргыч бәйге булды. Көндәшләр бик көчле һөҗүмнәр белән алыша. Әлеге ярышта Татарстан спортчылары 4 алтын һәм 1 бронза медаль белән бүләкләнде. Иң көчле йодрыклы 7 спортчылар Россия шәһәрләрендә узачак алдагы турнирларга әзерләнә. Динамо Казан Ширендеге хоккей командасы бу атнада Россия чемпионатындагы Шираттагы уенны үткәрергә җыена. Татарстан егетләре әлеге спорт төрендә дә астына атмый. 9-нче июнь көнне Раик Маргарьян шәкертләре Санкт-Петербургның Метрострой командасына каршы чыгыш ясаячак. Алдагы уен 9-нче июньдә Казанның Ширендеге хоккей үзәгенә билгеләнгән. Спорт чарасы кичке 6-да башлана. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнсез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирдә һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Найл Майстер моны чыңга ашырыр. Июнь айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Найл Майстер, Казан, Восстан, Юрам, 25-нче йорт. Телефон 2-667-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта. Бөгелмә, Баулы, Знакайда яңгырлы, температура 13 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Ухтана, Шула, Бугада яңгыр көтелми, 14 градус. Төньякта Минзеле, Эгерче, Менделеевскида урны белән яңгыр булу ихтимал. Температура 14 градус җылы. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта шулай ук яңгырлы булачак. Температура 13 градус. Көньяк көнбатышта Булгар, Бош, Үпрәлидә урны белән генә яңгыр көтелә. 13 градус кадәр чыга булачак. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда синоптиклар бераз яңгыр вакыт әйтә. 14 градус чыла. Алдагы көннәрдә һава торышына нык үзгәрешләр көтелми. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Южный сәүдә күңел ачу үзәгендә мир динозавров белән веселый мультяшки күрәзмәләре ачылды. Алар ялсыз иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр эшли. Казан, Жигу проспекта, 91-й йорт, 1-й код. Это здорово и жутко. Они двигаются, пугают. Динозавры – это круто. Динозавры впечатляют. Приходите на выставку «Мир динозавров» в ТРЦ Южный. От болезней на растениях вам поможет Ризоплан. Россельхозцентр, Казань, 277-82-29. Бакчагызда чиста азык-төлек булуын телисезме? Россельхозцентр белән аның биодорылары моңа ярдәм итәчәк. Монда сез төрле микроорганизмнар, файдалы бөҗәкләр нигезендә ясалган препаратлар сатып ала аласыз. Шулай ук биредә туфрак белән продукциянең куркынычсызлыгын да тикшерергә мөмкин булачак. Башкалабыз Казанда яңгырлы. Температура 13 градустан 15 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның шавыштырма шатымалыгы 45%. Жердің магнит қаратынаш. Топшыру біз ақырында сізнің үшін тағын бір файдалы мағылмет. Хава тұрышының ғанашысы Фармте клиниксы. Түрмекс Израиль аппаратында ауыртусыз қам операциясыз Европа стандартлары бойынша адонома білян простазитіні дауылау. Қазандағы телефон 292-66-77.
Клиника ФармТ. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77.